Жалпы құтқарушылар кез келген жағдайдың алдын алып, зардабын жоюға қашанда үлкен күш жұмсайды. Сын қатерлерде басын бәйгеге тігіп, жауапкершілік жүгін арқалаған азаматтардың бірі төтенше жағдайлар департаментінің радиациялық химиялық бөлім бастығы бірінші дәрежелі құтқарушы Жанат Камерденов. Кейіпкеріміз туралы Зұлқарнай Ермұратұлы кеңірек тарқатсын. Жанат әмбебап жан жақты құтқарушы. Ол отпен күресіп, өрт сөндіреді. Жол апатына түскендерге де қол ұшын созады. Табиғи апаттармен алысып, зілзаладан зардап шеккендерге де көмектеседі. Тіпті альпинист болып, биік ғимараттардың сыртындағы жұмыстармен дайналысады. Қысқасы, от пен судан тайсалмайтын Қайсар Жан жаны қалаған жұмысқа осыдан 20 жыл бұрын келген. Жанат Қарағанды облысының тумасы, мамандығы кәсіби құтқарушы. 2004 жылдан бері төтенше жағдайлар департаментіне қызметте. Ширек ғасырға жуық уақытта талай тар жол тайғақ кешуді бастан кешкен. Әсіресе былтыр ақпанда Түркияда болған зілзаладан зардап шеккендерге көмектескен сәті әлі көз алдында. В ходе разведки был обнаружен. Түркиядағы жағдай әлі күнге дейін есімде. Үйінді астындағы адамдарды іздестіру кезінде бетон басып қалған ер адамды құтқардық. Жер сілкінгенде есік жақтауына жасырынға болу керек. Темір есік қысып қалыпты. Оңай болған жоқ. Құтқару жұмысын қарағандылық әріптестерімізбен бірге атқардық. Құтқарушы жігермен жауапкершілікті талап ететін мамандық. Ал адам өмірі қыл үстінде тұрғанда эмоцияға ерік беруге болмайды. Мен іштегі эмоциямды страйкбол ойын арқылы шығарамын. Страйкбол деген әскери техникалық ойын. Эмоциясы әлсіз адам құтқарушы бол алмайды. Салқынғанды болу керек. Сәл босаңсаң адам өміріне араша түсе алмайсың. Жанат қашанда сақ жүрет. Шұғыл қоңырау келіп түссе көлігі майлаулы, бес қаруы сайлаулы тұрады. Кейіпкеріміз отбасында адал жар, үлгілі әке. Екі қыз, екі ұл тәрбиелеп отыр. Жанат жұмысқа кеткенде қорқынышпен отырамыз дейді жұбайы, бірақ шаңырақ көтермей тұрып қызметінің қиындығын ескертіпті. Біз танысқан кезде Жанат маған өзінің жұмысы туралы айтты. Бірақ ол үйден шыққанда үреймен отырамыз. Күнде қауіпті жағдайларды бастан өткереді. Әсіресе Түркиядағы жер сілкінісінен зардап шеккендерге көмектесуге кеткен кезде тілеуін тілеп отырдық. Тағы да жер сілкінсе не болады деген ойлар мазалай берді. Әке көрген оқ жонар. Жанаттың ұлы Әлихан да әке жолын қуып құтқарушы болуды армандайды. Жалпы 1995 жылы елде төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитет құрылды. Ал құтқарушылар күні 2008 жылдан бері ресми түрде аталып келеді. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ілияс Түлкібай, Жібек жолы.